Егер де тек қазақша сөйлесек. Че там, сен системадасың ба? Е, не болды, сен жүйедесің ба? Бұл саған тиісіп жүрген жүшка фарш қыламын. Кім ол саған тиісіп жүрген жүшка тартылған ет қыламын. Е, родной, бүгін кешке пицца ма, бірдеңе жейік. Е, бауырым, бүгін ірімшіктен жасалынған нан жейік. Сөйтейік. Тәте, маған сосиска в тесте бере салыңызшы. Тәте, маған қамырдағы шұжық бере салыңызшы. Брат, телефон сенде ғой, иә? Ой, жоқ, ей, жаңа үйде подоконниктің үстінде тұрған. Бля. Бауырым, байланыс құралым сенде ме еді? Ой, жоқ, ей, жаңа үйде терезе төсеніштің алдына қойғам. Қап. Қазақ қазақпен қазақша боқтассын. Салам алейкум. Сенің точкаң ба? Сүмелек? Маған айтып отырсың ба? Саған айтып отырмын, нақырыс. Кімсің сен? Рэкетирмін ғой, рэкет, рэкет ше? Ей, рэкет. Тісіңе брекет керек емес па? Көп сөйлеме. Бүгіннен бастап сенің точкаңа мен қараймын. Жалғыз өзің қарайсың ба? Біле білсең, мен спортсменмін. Шашкіден спортсменсің ба? Жоқ. Контр Страйктан киберспортсменсің ба? Е, короче, сенің точка менің қарамағымда, түсіндің ба? Қай жылғысың сен? 2003 жылғы болам. А чё? 2003-сің ба? Иә. Точкаға қарағың келе ма? Иә, точка. Точка? Точка. Почка! Кете бер ана жаққа қарай. Не отыр? А? Не отыр? Маған 2003-тер әңгіме айтып тұр. 2003-тер пиздец қой қазір. Пис болып кеткен ба 2003-тер? Өй, бұлар. Алмай жейсің ба? Е, Так, бүгін туған күнге барам, е? Дайындалайын онда. Оппана. Қайда барасың? Туған күнге. Мен де барамын. Бармайсың сен. Барам. Бармайсың сен. Кет. Мен важный жерге баратын күні өйстеді екенсің, мен сені сығып тастаймын қазір. Сен сықсаң да, мен бара беремін. Так, одеколон сепсе, сен кетіп қаласың қазір. Мә, күшті иіспен барамын мен. Е, қайда барасың? Қызға барса, сендерді кетеді дейді ғой, қазір көреміз. Арам, ондай болса, точно барамын мен. Е, шықсаң шыға берші, бә, мына жерден көрінбейді ғой. Е, болды ғой, родной, сөйтпейсің ба? Жиги, огонь! Ой, бля! Сіздердің алдарыңызда жаңа технологиямен құралған робот. Ол робот адамдармен бірге өмір сүре алады. Адамдардың қасиеттері бар, бүкіл нәрсесі бар. До того проблемасы бар. Сен маған қарызыңды қашан қайтарасың? Е, қайтарам, брат, ренжімеші. Ақша маған да керек. Сөйтем да келеді, жағынан бұрам ананы. Ебать. Шықшы десе, отқанға жарты сағат болды. Саған қыз керек қой, білесің бе? Е, мынаны естідім да, бір күні бір зайтыс болыпты, ертесіне қайтыс болыпты ғой. Маған мынандай жігіттер ұнайды: аптасына 1 миллион теңге табатын, маған внимание бөлетін, Лексус машинасы. iPhone. Да, ну. Ассалаумағалейкум, аға. Уағалейкум ассалам. Май ауыстырасыңдар ма? Ойбай, Шымкенттегі номер один май ауыстыратын жер ғой бұл. Да ну. Е, қанша уақытта ауыстырасыңдар? 15 минутта ауыстырып береміз ғой. Да ну. Майларың жақсы, арзан екен, е? Аға, еще 15% скидка бар ғой. Да ну. Аға, сіз отыра беріңіз, мен сізге кальян дайындап әкеліп берейін. Қанша теңге кальян? Тегін кальян. Да ну. Қандай су ішесің? Е, су болған. Тегін барлығы. Да ну. Ебай. Братан, PlayStation ойнайық та? Тегін. Да ну. Братан, еще сухой туман тегін. Да ну вообще.